Selim, Selim, Selim. Hayırlı gün, kalaysızlar. Sizler men Almaz Akın. Kezekte rosparlanmagan efirimiz. Jaŋa jıldan kiyingi, eŋ alğaşqı birinşi efirimiz. Qatlespesem. Kalaysızlar, jaŋa jılda kalay qarşı aldınızlar, kütüp aldınızlar. Qanday jospurlar koydunuzlar, qanday maqsatlar koydunuzlar. Xuday qalasa sizge de bizge de koygan maqsatlarımızga oŋay, jeŋil, tiyimli jolmen jetuudi nasip etsin. Al, kettik, bastayık. Salamatsızlar mı, salamatsızlar mı? Депрессиядан шығарған ұстазымсыз дейді. Мен шығарған жоқпын. Мен себепкермін. Сізді депрессиядан шығаруды қалаған Алла. Мені себепкер еткен Алла. Шешуге көмектескен Алла. Жолданысты бурламыз. Мир махабат менен. Рахмет. Жол берген кисилерге рахмет. Кимде көлүк бар? Жие жол бересиздер ма? Мен жие жол берем. Жол сұрап тұрған адам бір кішкентай балапан сияқты ғой. Сөйтіп Алла үшін жолды бергеннен кейін сіздің жолыңыз ашық болады деп ойлаймын. Сіздер қалай ойлайсыздар? Canım ağ özü tura salat çoldum şeyde. Baykasın canım. Çoldum şeyde tura salatın canlardan aynalasın. Okey. Kettik, kimde kandı sıraklar var? Men jaymen cevap bir otrayın. Жауап бергенде андай бір қысқа нұсқа емес, көбірек былай әңгіме форматында болсын. Әңгіме форматында. Құдай қаласа. Қазір ғана Lexus орталығынан келе жатырмын. Арғымақты қаншаға бағалайды екен деп. Егер ойдағыдай бағалап жатса,
İnşallah осы жылға қойған мақсатқа қол жеткіземіз деп ойлаймын. İnşallah. Түске қалай бұйымтай беруге болады? Үй алуға дейді. Біріншіден ішкі түйсікпен дұрыс байланысқа шығуды үйрену қажет. Түйсікке дұрыс байланысқа шығуды үйренгеннен кейін барып, жаңағы түйсікке бұйымтай берудің өзінің бір алгоритмі бар. Өте оңай, өте жеңіл, жылдам. Соны үйреніп алсаңыз, осы екі қадам ғой, маңызды екі қадам. Болды. Кез келген уақытта тек қана үй емес, кез келген нәрсені тапсырма ретінде түйсікке бекітуге болады. Кез келген нәрсені, саяхат, үй, көлік, бақытты отбасы, көп ақша, не қалайсыз соның барлығын. Алланың қалауымен сосын ең қайырлы берекелі уақытта ол жүзеге асады. Түсіндім ба? Енді практика келетін болсақ, яғни кейстерге келетін болсақ, 2018 немесе 19 жылдары осы үй алу техникасын, көлік алу техникасын 20 күн марафонға енгізген болатынбыз. Аллаға шүкір, содан бері көп деген қатысушылар өздерінің сол қалаған үйлерін, қалаған көліктерін осы техниканың көмегімен Алланың қалауымен алды. Алды. Өздері таңғалып, өздері шок болып жатады. Шок. Жеке өз басында дәл солай. Өз басында сол ішкі түйсікке тапсырма берген бойынша үйде, көлікте алған болатынбыз. Вот. Енді оны қайдан қалай үйренеміз? Оны курстан үйренеміз. 20 күн марафон. Сол курсқа қатысқандар бар шығар. Сол техниканы бір емес, бірнеше қалауға да қолдануға болады. Тек қана үй емес. Көлікке де, үйге де. Басқадан нәрсеге басы алгоритм жүрен олса болды ғой. Қазір нақты қанша адам үй алғаны есіне шығып тұр, әйтеуір 100-ден асып кетті олардың саны. Көлік алғандарында саны 100-ден асып кетті. Аллаға шүкір. Олардың қатарынан сізде боласыз деп ойлаймын. Алдағы уақытта. Келесі. Қазір мен тікелей эфирге шығатындар бар ма? Маған запрос берсеңіздер болады. Жалқаулықтан қалай арылуға болады? Одан арыламаймыз. Жалқаулық ол Алланың тоже жаратқан бір жаратылысы. Ол менің бір бөлшегім секілді, қолым, аяғым секілді. Арылу деген сөз ол қолыңды, аяғыңды шабу деген секілді. Аяқ қолын шаппайсың ғой. Сондықтан біріншіден, егер Алла Тағала оны жаратқан болса, ол менде бар болған болса, онда ол белгілі бір мақсаты бар. Ол қызметтің. Жалқаулық ол да бір адамға берілген, қызмет үшін берілген мінез. Значит,
оның артында бір миссия жатыр. Мен сұрақ. Жалқаулықты не үшін маған берді? Және менің ішкі түйсігім оны не үшін қосып жатыр? Соны анықтау қажет. Соны анықтағаннан кейін ғана біз түсінеміз. Мәселе жалқаулықта емес. Мәселе жалқаулықты тудырып жатқан менің ойымда, ниетімде, құндылығымда екен ғой деп соны өзгертсе адам жалқаулық қажет болмай қалады. Қажет болмай қалады. Әдетте жалқаулықты не үшін қосады біздің ішкі түйсігіміз? Ең біріншіден ұнамайтын жұмысты, ұнамайтын, жақтырмайтын, жиіркенетін, қашатын амал, әрекет, жұмыс болған кезде жалқаулықты қосады. Бұл бірінші. Екінші, мақсат болмаса, нақты адамда мақсат жоқ. Бұл нүкте жоқ. Қайда жүретін білмейді, қайда баратын білмейді емес. Білмеуі мүмкін, немесе әлі қоймаған, әлі нақтыламаған, әлі анықтамаған, әлі бекітпеген. Сондықтан жалқаулықты қосады. Ол нормально, сосын. Ол нормально. Вот. Түсіндір алдың ба? Мына Кәмшат ханым жазып атыр ғой. Адам там тұрмысқа шықты, дәрістелі болды, иә? Өте жас. Жаңа телефоннан қалай запрос жіберуді білмей отырмын дейді. Сондай. Сондықтан жалқаулықтан арылудың қажет жоқ. Жалқаулықтың артында тұрған мендегі жасырын ниет таптаған дұрыс. Саламатсыз. Эфирге жай жеріңіз ба? Алло. Алло, сәлеметсіз ба? Қайырлы күн. Қайырлы күн. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Құрылғы тұқтап қалды. Үшке орай тұқтап қалды. Нормально. Күтпеген жағдай болған шығар. Өмірде дәл солай, кейде сіз күтпейсіз, бірақ кезінде жіберген запрос, кезінде армандаған, кезінде ойлаған, кезінде қалаған нәрсе сізге аяқ астынан беру мүмкін. Сол кезде саф бастан жайғана жалғастыра берген дұрыс. Мейір махаббатпен қабылдап. Иә? Солай ма? Осымен біз эфирді тәмам қыламыз. Рахмет бізбен бірге болғандарыңызға. Сізге де, бізге де Алла қайырлы берекелі күн
nasip olsun canısı. Sağ olunuzlar.